Астана арнасына құлақ түрген, назар тіккен көрермен, сіздің рационыңыз қандай? Күніне неше рет тамақтанасыз? Дұрыс ас мәзір туралы талай рет айтылып та, жазылып та жүргенімен жасыратыны жоқ. Ережені ескеріп құрамына қарап жатқанымыз шамал. Бірақ 21 ғасырдың дерті асқазан ішек жолдар ауруы болуы мүмкін деп дабыл қағып отыр дәрігерлер. Өйткені адамдар ас қорыту мүшесіне тым немқұрайлы қарайтын болған. Ол аздай ауру асқынып жараға айналғанда бірақ келеді екен. Расымен ауруымыз астан ба? Қазір білеміз. Балалардан бастайық, әрбір атана сәбиіне дүкен сөрелеріндегі көрсең көз сүрінетін түрлі тамақтардың бәрін сатып алып бермейді. Бүлдіршіндерге арналған ботқалардың бағасы да арзан емес. Сондықтан кейде өзіміз жейтін мәзірдегі аспен алдарқататынымыз бар. Бірақ мұның соңы балаңыздың асқазанын ауыр дертке ұшыратуы мүмкін. Қазір бізге келіп жатады өте 5-6 жастағы балаларда асқазандарында жара шығып жатады. Біз ата-аналарына сұрақ қоямыз, неге сіздің балаңызда жара, өзінен сұраймыз. Сол кезде ата-аналары балаға уақытылы тамақ бермейтінін, және де көбінесе сатып алынатын жаңағы фастфуд тамақтарын қолданатын айтып жатады. Өйтуге болмайды, өйткені баланың организмі, үлкен адамның ағзасы екі түрлі. Баланың асқазаны өте нәзік. Онда жаңағы асқазан қышқылы бізді үлкен адамдардікі сияқты емес. Емдеу мекемесінде дәрігердің қабылдауын күтіп отырғандардың дені жастар. Ас қорыту жолдарын өздігінше тазартамын деп зақымдап алғандар да жетерлік. Ауру асқынып жараға айналып кеткендерге тіпті операция үстеліне жатуына тура келеді. Ақ халаттылардың айтуынша асқазанның ауруын жастар жасап алған, яғни тез дайындалған, қуырылған тамақтарды кез келген уақытта, кез келген жерде жеу арқылы. Мұна көрініс әсіресе студенттерге жақсы таныс. Бірақ өкінішке орай көшеде тамақтанудың зияны орасан. Дәрігерлердің айтуы бойынша соңғы уақытта асқазан, ішек аурулары жасарып барады. Бұның барлығы да дұрыс тамақтанбаудың кесірінен. Ақ халаттылардың алдына кем дегенде күніне 10 адам келсе, оның жасы 16 мен 25 жас аралығы. Статистикалық есеп бойынша елімізде әрбір 3-ші адам асқазан ішек жолдары ауруына шалдыққан. Ас қорыту жолдарының жауы жартылай пісірілген фастфуд, дәмдеуіш пен бояуы көп тамақтар. Оған газды және энергетикалық сусындарды қосыңыз. Энергетикалық сусындар бұрын Вьетнам соғыс кезінде әскери адамдарға энергия беру үшін жасалынған. Оларды 5 жылдан кейін қарағанда бауырларында цирроз болған. Өйткені өте бауырға өте асқынатын химиялық зат бар. Бауырға жаман әсерін тигізетін химиялық зат бар. Сондықтан енді ойлаңыз, жас балаға берсеңіз, ол бауырында жас кездесіп жатады цирроз аурулар. 30 жаста, 20 жаста таңғалатын ештеңе жоқ. Өйткені энергетикалық сусындар көп ішеді. Ол бір. Одан кейін кофе. Асқазанында гастриті бар, және жарасы бар адамдарға кофе ол тыйым салынады ішуге. Өйткені қарсы көрсеткіш бар, өйткені ол асқазан сөлін көтереді, және де организмде кальцийді жуып тастайды, и организмде сусыздану, обезвоживание дейміз, сондайға келіп. Зиян екеніне көзі жеткен кейбір елдер мұндай тағамдардан бас тартып жатса, бізде керісінше іздеп жүріп жейтін болдық. Айтпақшы, сатып алған сүтіміз бір аптаға жетті деп қуанбаңыз. 1-2 күннен кейін ашып кетпеген өнімнің зияны орасан. Сондықтан табиғиін таңдаңыз. Ал енді дәл бүгінгі тақырыпқа қатысты мен тағы да бір жанмен сұхбаттасқым келеді. Ол жан диетолог, ол жан гастроэнтеролог, жалпы адамның ағзасына, асқазанның дұрыс жұмыс істеуін қадағалайтын, назардан тыс қалдырмайтын, көмек беретін, біз көмек сұрағанда маман, дәрігер Гүлназ Сартайқызы. Сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз. Назгүл, кешірім сұраймын. Қалыңыз қалай? Кешірім сұраймын, есіміңізді қате айтып қойдым. Төрлетіңіз. Уақыт тауып келгеніңізге рахмет. Өйткені бүгінгі тақырыпқа қатысты көрермендердің қоятын сауалдары баршылық. Сіз гастроэнтерологсыз. Енді біздің асқазанымыз ауырса, дабыл қағамыз бірден сіздерді іздейміз ғой. Ал оған дейін ойланбаймыз. Сондықтан да қазір мені көп толғандыратын жаңа сырқаттардың бірі язва дейді, асқазан жарасы. Асқазан жарасымен кезінде ата-аналарымыз, аға жеңгелеріміз, мен кішкентай болғанда олар ауырып жүретін. Қазір мектеп жасындағы балалар дәл осы асқазан жарасымен емделіп жүр. Неге бұл ауру жасарып кетті? Өте орынды сұрақ.
Өйткені қазір өзіңіз білесіз, экологиялық жағдайға байланысты және тамақтардың сапасына байланысты әртүрлі жәнегі тамақтар, фастфуд тағамдары, жәнегі тәтті газдалған сусындар, одан кейін жәнегі біздің сөремізде тұрған әртүрлі кериешки, чипсы, айта берсек, солардың бәрін қазір жас балалар, жәнегі мектеп жасындағы балалар көп қолданады. Өйткені олар дәмді жеген кезде, өйткені онда әртүрлі жәнегі қоспалар, қоспалар жәнегі мысалы чипсы, кириешкелерге әртүрлі қоспалар қосады, олар асқазанға өте зиянды. Баланың асқазаны өте нәзік, жәнегі айтып кеткендей, онда сөл өте үлкен адамдардікіне қарағанда айырмашылығы сөлі басқа болады. Сондықтан жәнегі жеген тамақтар, жәнегі өзім айтып кеткен газдалған сусындар, кока-кола, жәнегі әйгілі кока-кола, онда әртүрлі глутам, жәнегі фенилаланин қышқылы, ортофосфор қышқылы, ол асқазанда өте қышқылдығын көтеріп, одан сайын жәнегі асқазан жара ауруларын тудырады. Ал енді біз тойып тамақ ішіп аламыз. Одан кейін қорыталмай жүреміз. Біреуі жаңа дәрі ішеді арнайы, біреуі жаңа кока-колаңды алып келші дейді. Тойып тұрған асқазанға барып газдалған сусынды құйып жіберу. Ол адамның ағзасында енді өзіңіз елестете беріңіз, асқазан қандай күйде. Ал енді асқазан адамның жұдырығындай ғана деген қаншалықты рас? Енді ол үлкен бұлшық ет болып саналады. Жаңа көлденең, жаңа қиғаш бұлшық еттерден тұрған ол ағза. Ол жаңағы сіз қаншалықты тамақ ішсеңіз, соншалықты созыла береді. Қазір жаңа келіп жатады бізге көбінесе кеңеске 200 килограммнан асып кететін адамдар, асқазандары өте үлкен, қанша арықтаса да олар арықтай алмайды. Кезінде созып алды. Созып алған өте үлкен. Және тамақтануға отырған кезде сол созылған асқазан соны тойдырту керек. Тойғанша жей береді. Демек, өзінің тойғанын сезінбейді, тойғанша. Ал енді оны қалыпқа келтіру қанша уақытта алады? Енді егер науқас адам жас болатын болса, 30-35 жасқа дейін қалпына келтіруге болады. Өйткені ол бұлшық ет, ол тез жиырылып қалпына келеді. Ал одан кейін енді ағзаның шаршауына байланысты, егер көп күнделікті сондай тамақ жеп жүрсеңіз, ол қалпына келмейді. Ондай жағдайларда, асқынған жағдайларда біз асқазан резекциясы дейміз, сондай жасаймыз, и адамдар содан кейін көптеген салмақтарын ақырында түсіріп жатады. Қазір бариартикалық терапия деп аталады, операциялық сондай жолдармен қалпына келтіреміз, өздері көмектесе алмаған жағдайларда. Ал енді мені қазір еш нәрсе мазаламайды, бірақ менде гастрит деген жаңағы асқазан жарасының алғашқы этаптары, алғашқы кезеңдер басталып жатуы мүмкін, мен оны білмеуім мүмкін. Ал енді бұл симптомдарын айтсақ, және кәдімгі профилактика ретінде адам жылына бір рет барып қаралып тұру керек пе, жоқ әлде мазалағанда жүгіру керек пе? Бірінші жаңағы гастриттің себептері ол жаңағы салмақ жоғалтады, асқазан тұсында, төс тұсында ауырсыну, жаман, эпигастралдық медицина тілінде эпигастралдық аймақ дейді, сол жерде ауырсыну, және де әртүрлі жаман иістер шығу, ауыздан жәнегі кекіріп, қышқыл дәмнің келу, осы себептер болса, міндетті түрде барып, жәнегі гастроскоп дейміз, соны жұту керек. Бірақ қазір енді салауатты өмір салты деп айтып жатырмыз, біз скрининг дейміз, әрбір емханада жылына бір рет жасына сай өзінің асқазан жол шектерін тексеріп отыру тиіс деп ойлаймын науқастар. Қазір енді дұрыс тамақтануды қатты насихатталып кетті ғой. Күнде 5 рет бизнес көзіне айналды. Қазір кім ерінбейді, сол арнайы таңғы ас, екінші таңғы ас, түскі ас, кешкі ас деп дайын тамағдарды айына 130 мың теңге төлеп қоясың, өзің үйде тамақ жасамайсың, егер жалғыз тұратын болсаң, әкеп тастайды жұмысыңа, үйіңе, күнделікті соны тұтынып салмақ тастауға болады. Күніне 5 рет тамақтану. Бұл қаншалықты, қалай айтсам екен, бұл әдісті қолданғанымыз дұрыс па? Енді қазір дұрыс деп ойлаймын. Өйткені ол, егер мен өзім дәрігер ретінде маған келетін науқастарға біз өзіміз мысалы асқазан, гастрит аурулары, жара, өт жолдары ауруларына ол өте жақсы. Өйткені жаңағы асқазанның сөлін төмендетеді. Егер сіз және күніне 3 сағат сайын тамақтанатын болсаңыз, асқазанның сөлін төмендетеді, жаңағы өт қышқылын төмендетеді. И организмде метаболизмді жақсартады. Енді ол таңертең
түскі кешкі ас, және Төрегелді ағамыз айтқандай, ол дұрыс, бірақ кешкі тамақты 6-дан кейін ішпей деп жатады, бірақ енді 6-дан кейін ішпеу деген ол мен ойымша дұрыс емес. Кейбірі 9-да жұмысынан келеді. Иә, 8-де жұмыс аяқталып жатады. Енді сағат деті кешкі өзіміз, мысалы, таңертеңгі күнделікті қалыпқа келсек, кешке сағат 8-дерде 6-дан кейін тамақ ішпесеңіз, сағат 8-дерде организмде инсулин тез бөлінеді. Сол кезде миға сигнал барады, тамақ іш деген, глюкоза түсіп кетеді. Сол кезде алады, кейбір холодильниктің жанына барып, жаңағы тәтті тағамдар, соның бәрін жейді. Сол кезде мен ойлаймын, жаңағы 5-ші порция жаңағы ақуыз тамақтарын жеген, майсыз ақуыз тамақтарын жеген орынды болады. Мен енді дұрыс су ішуді 2014 жылы өзім таныстым. Су ішуді әдетке айналдырдым. Таңертең тұрғанда кәдімгі жарты литр су ішемін. Бірақ ол суық емес, жылы су, тіпті ыстыққа жақын болуы мүмкін. Сол су ішкеннен ағзамдағы өзгерісті, әрине жақсы жаққа қарай өзгерісті байқадым. Біз енді дабыл қағамыз ғой, су ішу керек адам, су ішу керек дейді. Оны жөн жосығын білмей су іше беруге тағы болмайды, 3 литр маған су іш деді деп отыраға 1 литрден ішуге тағы болмайды. Дұрыс су ішуді және қалай бастау керек дұрыс су ішуді, сол хақында айтасыз ба? Су ішу ол біздің өзіміздің организм 80-70% судан тұрады. Сондықтан, мысалы, 1 килограммға 15-20 мл су алу керек. Сонда, мысалы, 2,5-2 литр, 3 литрге дейін су ішу керек күніне. Ол өте дұрыс. Ал бүйрегі ауыратындар ше? Бүйрегі әрине қарамақ көрсеткіштері бар. Ол, мысалы, организмде бүйрек аурулары, жүрек аурулары болса, ол кезде суды біраз аздап ішеміз, және тұзды тағамдарды азайту керек. Суды, мысалы, таңертең тамақтың алдында 1 сағат, мен дәрігер ретінде өзімнің салам бойынша тамақтан кейін 1 сағаттан кейін ішсеңіз жақсы болады. Құрметті көрермен, бүгін біз дұрыс тамақтану хақында әңгімемізді өрбітіп жатырмыз. 39-36-48 байланыс телефонымыз, байланысқа шығыңыздар. Біздің келген мамандарымыздың кеңесіне, ақылына құлақ асқан әрқайсыңызға бүгінгінің жақсылығын тілейік. Ал енді ғана тұрып, таңғы асқа енді ғана отырған болсаңыздар, бүгінгі тамақтану рационы жақсы басталсын. Бүгін бізде қонақта болған дәрігер, маман, гастроэнтеролог Гүлназ Сартайқызы. Келгеніңізге көп-көп рахметіңізді айтты Назгүл Сартайқызы. Мен осы Назгүл мен Гүлназды неге шатастырамын? Бала Гүлден осы. Наз да бар, Гүл де бар. Сондықтан Гүлде жайнап жүре беріңіз.